Ақсу қаласында жыл басынан оңтүстік пен шетелден 140 отбасы көшіп келген. Олардың барлығы мемлекеттен көмек алып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Ілияс Сүлеев туыстары, достарының кеңесімен шырайлы Шымқаладан Ақсуға 3 ай бұрын көшіп келген. Келіншегі мен 4 баласы да қазір металлургтер шаһарының тұрғынына айналды. Сонау жақтан қоныс аударған отбасы үшін жергілікті әкімдік барлық жағдайды жасап жатыр. Бізге науызға ақша берді. Адам басына 214 мың деген ба? Өзім 4 балам бар, 2 қыз, 2 ұлым бар. Алтауымызға берілді. Одан кейін ай сайын квартирне беріліп отыр. Айына 92 мың теңге осыны мен беріліп тұрады. Енді алда уақытта грант та береміз деп отыр ғой, қаласа. Ілияс қазірдің өзінде Ақсудағы мейрамханалардың бірінде жазғы кафені жалға алып, тамақтану сервисін дамытпақ. Палау, кәуіптің бірнеше түрі, қашлама, қуырдақ сынды тағамдарды үйге жеткізіп береді. Бұл жерде қазір қонақтар күтеміз, келген қонақтарды. Одан кейін доставка жасаймыз. Доставка да бар бізде. Навойын жасап береміз. Комплекс обед істейміз. Заказ қабылдаймыз. Сондай бір ай болды бастағанымызға ұшымыз. Қазір мына үлкен сырттағы кафеде ремонт жүріп жатыр, пока ішінде ремонт істеп жатыр, қысқа дайындап жатыр, құдай қаласа. Жыл басынан Ақсуға 140 адам көшіп келген, олардың 100-і оңтүстік өңірлерден болса, 40 адам шетелден қоныс аударған қандастар. Көшіп келген азаматтардың басым бөлігі қалалық жерді таңдайтын көрінеді. Ауылға баратындар мал шаруашылығымен айналысады. Ұлттық жоба аясында көшіп келген отбасыларға барлығы үкімет тарапынан қолдау көрсетіледі шаралар. Яғни ол бір реттік жаңағы үкімет тарапынан берілетін жол қаражаты 70 айлық көрсеткіште 214 мың теңге әр отбасы мүшелеріне және бір жыл бойы көлемінде жалдаған пәтер ақының жаңағы құны ретінде арнайы субсидияланады. Сонымен қоса көшіп келген жаңағы азаматтардың арасында бізде көбінесе жаңа көргеніңіздей өздеріңіз кәсіптік бизнес ашатын азаматтар өте көп. Яғни олар жаңағы жер алып, қандай да бір жаңағы помещение алып, жаңағы орын алып, сол жерде өз кәсібін дөңгелететін болады. Ол үшін бізде жағдай жасалған. Биыл Ақсу қаласына жиыны 350 адам қоныс аударады деп жоспарланып отыр. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс Ақпарат, Ақсу қаласынан.